Ақтөбе маңындағы Батпақты өзені жағалауынан ондаған өлі балық табылды. Ауыл тұрғындары дабыл қағып отыр. Шошқа фермасының зиянды қалдықтары су қоймасына төгіледі дейді олар. Мамандар арнайы зертханалық тексеру жүргізбек. Егер бұл жайт расталса, іс құқық қорғау органдарына жіберіледі. Бестамақ ауылы маңындағы шағын өзеннің жағалауы өлі балыққа толыпты. Ауылдықтар мұны шошқа фермасынан келген кесапат деп отыр. Зиянды қалдықтар ашық түрде өзенге қойылады екен. Сол Батпақты өзенінің бас жағында, сол Бестамақ ауылында шошқа фермасы ұйымдастырылған болатын. Осыдан 6 жыл бұрын сол шошқа фермасының шошқадан шыққан нәжістерінің бәрін соны ағып жатқан өзен суына жырып жіберген. Шошқа фермасымен көршілес орналасқан ауылдың тұрғындары ауаның да ластанғанын айтуда. Тынысымыз тарылып, басымыз ауырады дейді. Өлі балықтар табылғаннан кейін олар балық инспекциясына хабар берген. Батпақтыдан су сынамасы мен бірнеше келі балық зертханаға алынған. Табиғатты қорғау прокуратурасы да бұл мәселені назарда ұстап отыр. Бұл мәселе бойынша біздің тапсырмамызбен экология департаментімен және де балық инспекциясымен тексеру жұмыстары жүргізілуде. Сол жерден алынған су және балық бойынша зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сараптаманың қорытындысын алғаннан кейін заңды шешім қабылданатын болады. Өзеннен су ішетін малға зиян келеме деп алаңдайды ауылдықтар. Жаз маусымында өзенге балалар да шомылады. Зертхана қорытындысы ластанудың себебін анықтағаннан кейін іс қозғалуы мүмкін. Ақсәуле Байменшина, Александр Степаненко, Айбек Дәутов, Ақтөбе.